Облысымызда 1999-2000 жылы туылған жасөспірімдердің арасында самбодан турнир ұйымдастырылды. Қазақ күресінің королі атанған Датқабек Әмірұлын еске алуға арналған додада өңіріміздің барлық аймағынан 160-тан астам спортшы бақ сынады. Самбо күресінен әлем чемпионы болған Датқабек Әмірұлының 65 жылдығына арналған сайысқа спортшылар жақсы дайындықпен келген. Бос кілемде күш сынасқан жасөспірімдер қазақ күресін бір аспандатты. Байрақты бәсекенің өтуіне жомарт жандар себепші болды. Өзінен кейінгі шәкірттерге, жасөспірімдерге мына бір үлкен өнеге деп білемін. Осындай іс-шаралар көп болса, мына елімізде, халқымызда осындай жасөспірімдерге бұл үлкен сабақ. Осы жарысымыз бүгін 3 күндік турнир өтіп атыр мінекей. Осындай жүлделі жасөспірімдер араларында көп бола берсін. Биыл 3-ші рет ұйымдастырылып отырған турнирге 10 салмақ дәрежесі бойынша спортшылар қатысты. Жалпы командалық есепте 1-ші орынды Төлеби ауданының жастары еленді. Ал 2-ші орын кентаулықтарға бұйырып, 3-ші орынды Түркістан қаласы мен Дарбаза елді мекенінің сайыскерлері місе тұтты. Үніміз Алшыұлы қазақ күресінің королі, біз Датқабектің 65 жылдығын тойлап отырмыз. Айналайын халқыма, ағайындарыма рахмет. Сол баламызды еске алып, бүгін өте үлкен той жасап отырмыз. Жүлделі орын алғандар арнайы медальдармен марапатталды. Оларға самбоға арналған киім-кешектер тарту етілді. Айта кетейік, Датқабек Әмірұлының 17 жасар немересі Ерік Датқабек те қазақ күресінен Қазақстан бойынша чемпион атанған. Белдесіп жүрген ұрпағы чемпион салған дара жолмен ел абыройын асқақ етуге асық. Сарыағаш ауданынан Айгерім Дәулетбекқызы, Абай Құралбаев, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.